жыл сайын осы мезгілде тарихы өсиетті, қойнауы қасиетті қала күнін атап өту дәстүрге айналған. Ізгі бастама биылда жалғасын табуда. Тағылымды шараның бірі Қорқыт Ата кітабының 1300 жылдық ескерткішінің амфитеатрында ұйымдастырылды. Неге маған жырламасқа сырда туған елімді ашық аспан астындағы жыр кеші осылай аталады. Шараға жергілікті ақын жазушылар мен поэзия әлеміне қызығушылығы зор жасты лапкерлер қатысты. Қаламгерлер ең таңдаулы өлеңдерін оқып, көп қошеметіне ие болды. Ал қалалық орталықтандырылған кітапханалар жүйесінің белсенді оқырмандары ақындардың туған жер турасындағы өлеңдерін мәнерлеп оқыды. Өз кезегінде аға буын да жастардың талабына оң бағасын беріп, сәттілік тіледі. Айта кетейік, қала күніне арналған мерекелік шаралар легі әлі де жалғасады. Кездесудің негізгі мақсаты осы қала күнінің аясында өскелең ұрпаққа, жыр сүйер қауымға осы жергілікті ақын жазушылардың жыр шумақтарын, жыр өлеңдерін тыңдату. Бұл шаралар әрі қарай өзінің жалғасын табады. Бізде мәселен келесі аптада 30 қыркүйектен бастап негізгі шараларымыз басталады. Көше фест фестиваліміз бар. Осы жергілікті ақын жазушылармен арнайы кездесуіміз өтеді Пушкин атындағы кітапханада.